Заманнан қорқам, бәлеге бір күн соғасың ау деп. Жымиып жүрген адамнан қорқам, желкеме бір күн қонасың ау деп. Сылаңдап жүрген жастардан қорқам, бұзылып бір күн кетесің ау деп. Шайнаған тілін масқардан қорқам, осымен ит болып өтесің ау деп. Ағайын менен жақыннан қорқам, күншілдік қағыс боласың ау деп. Балам менен қатыннан қорқам, бетімнен бір күн аласың ау деп. Албырты қалау жастықтан қорқам, бір істі оқыс істейсің ау деп. Ақылсыз надан бастықтан қорқам, албаты іске күштейсің ау деп. Отарға кеткен малшыдан қорқам, айрылып бір күн қаласың ау деп. Жауынды күні тамшыдан қорқам, біртіндеп суға саласың ау деп. Бәрінен кейде өзімнен қорқам, жүрегім тоқтап қаласың ау деп. Айтылып жатқан сөзімнен қорқам, біреуді тілдеп аласың ау деп. Айтылып жатқан сөзімнен қорқам, біреуді тілдеп аласың ау деп.